Сәлеметсіңдер ме оқушылар? Бүгінгі сабақтың тақырыбы «Сен нешесің?» Дауыссыз дыбыс. Бүгінгі сабақта сөйлеу барысында мұғалімнің қолдауымен болымды болымсыз етістікті қолданасың, мұғалімнің қолдауымен дыбысын артикуляциялайсың. Бүгінгі сабақтың жаңа сөздеріне назар аударайық. Ішемін, ішпеймін, су. Оқушылар, жаңа сөздерді есімізде сақтап алайық. Бірінші тапсырма. Тыңда, қайтала. Үлгі бойынша сөйле. Мынау су. Мен су ішемін. Мынау шай. Мен шай ішемін. Мынау шырын. Мен шырын ішемін. Есте сақта, мен су ішемін. Ішемін болымды етістік. Мен су ішпеймін. Ішпеймін болымсыз етістік. Оқушылар, болымды және болымсыз етістіктерді есімізде сақтайық. Екінші тапсырма. Толықтырып оқы. Оқушылар, берілген суреттермен сөйлемді толықтырып оқиық. Мен су ішемін. Мен сүт ішпеймін. Мен шырын ішемін. Мен шай ішпеймін. Үшінші тапсырма. Тыңда, қайтала. Үлгі бойынша сөйле. Сұрақтарға жауап бер. Мынау шырын. Мен шырын ішемін. Мынау шай. Мен шай ішпеймін. Сен не ішесің? Сен не ішпейсің? Сұрақтарға қалай жауап бердік? Оқушылар, өз жауаптарыңды біз ұсынған жауап үлгісімен салыстырып көріңдер. Сен не ішесің? Мен су ішемін. Мен сүт ішемін. Сен не ішпейсің? Мен шырын ішпеймін. Мен шай ішпеймін. Оқушылар, сендердің де жауаптарың сәтті шықты деген ойдамын. Төртінші тапсырма. Сұраққа жауап бер. Оқушылар, берілген сұраққа болымды және болымсыз етістікті қолданып жауап береміз. Алдымен сұраққа назар аударайық. Сен су ішесің бе? Иә, ішемін. Сен су ішесің бе? Жоқ, ішпеймін. Дыбысы мен әрпі. Дауыссыз дыбыс. Шаңғы, қоңыр, бәтеңке. Сенің атың кім? Менің атым Аңсар. Есте сақта. Оқушылар, берілген сұрақтарға назар аударайық. Кім, не, неше, қандай? Енді осы сұрақтарды берілген суреттерге қойып көрейік. Кім? Аңсар. Не? Шаңғы, бәтеңке. Неше шаңғы? Бір шаңғы. Неше бәтеңке? Бір бәтеңке. Қандай? Қоңыр. Оқушылар, берілген сұрақтарды есімізде сақтайық. Сонымен оқушылар, бүгінгі сабақтан не үйрендік?
сөйлеу барысында мұғалімнің қолдауымен болымды болымсыз етістікті қолдандың. Мұғалімнің қолдауымен ың дыбысын артикуляцияладың. Енді бүгінгі сабағымызға бас бармақ тәсілі арқылы кері байланыс жасайық. Сендерге барлық тапсырма түсінікті болды деген ойдамын. Үйде екінші жұмыс дәптерінің 22-ші бетіндегі 1-ші, 2-ші, 3-ші, 4-ші тапсырманы жазбаша орындаймыз. Жаңа сөздерді жаттаймыз. Оқушылар, сабақ аяқталды, сау болыңдар.